Оңтүстік Қазақстан өңірінде қазыналы Атырау облысының мәдени күндері басталды. Құрамында 300-ге тарта өнерпазы бар делегация Шуақты өлкені енді 2 күн бойына әнмен күйге бөлейтін болады. Мәдени байланыстың алғашқы күні қасиетті Түркістан шаһарынан басталды. Қала жұртшылығы Каирде өткен халықаралық фестивальде бас жүлдені жеңіп алған Қадыр Мырза Әлидің жаралы жолбарыс тарихи драмасын тамашалады. Оңтүстік жұртшылығы өлкетану мұражайында жинақталған тарихи жәдігерлер мен өнер туындылары қойылған көрмені тамашалады. Оның соңы ұлт аспаптар оркестрінің концертіне ұласты. Бізде бір өзінің әр жердің реңкі, екпіні, орындалуы бөлектеу ғой. Батыс неге батыстың ғана әнін айтып, батыстың ғана күйін тартуға тиісті? Немесе сіздер Орталық Қазақстанның әнін айтып, жырын жырлауға тиісіздер. Міне, біздің арамыздағы мәдени байланыс деген осы болады.